Күн сайын сіз жұмысқа аттанар сәтте үйіңіздің есігі мықтап құлыпталғанына сенімді боласыз ба? Және баспанаңыздың есігі сізді ұрылардың құйтырқы әрекеттерінен сақтап, қытымыр қысқа төтеп бере ала ма? Алдағы 10 минутта қандай есік және оған қандай құлып таңдаған жөн? Осы туралы әңгімелейміз. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Дүкендерде сатылатын сапалы, бағасы қымбат кіреберіс есіктерін сатып алуға көпшіліктің қалтасы көтере бермейді. Сондықтан кез келген металдан жасалған өнімді ала салған дұрыс деп шешеді. Алайда бұл жолғы үнемделген қаржыңыздың кейін алаяқтардың қолына түспесіне ешкім кепіл бере алмайды. Сондай-ақ пәтеріңізді қосымша жылытуға тағы ақша шығындалады. Мамандардың айтуынша, сыртқы есікті таңдағанда қаражатты үнемдемеген абзал. Утепляются двери, допустим, в данный момент, как вот эта дверь есть. Есікті жылытудың бірнеше амалы бар. Мысалы, мына үлгінің ішіне пенопласты салдық. Ал сыртын тапсырысқа байланысты түрлі ағаштармен қаптаймыз. Есіктің түсі де сатып алушының талғамына байланысты таңдалады. Құлыптардың орнын ойып қоямыз. Қажет болса, орнатып бір түске бояп береміз. Қазір мамандар есікті алмастырып, бұрынғысының орнына суық өткізбейтін жылу оқшаулағыштық деңгейі жоғары үлгіні салуда. Жаңа есіктің екі құлпы бар. Ішкі жағынан тағы бір кілт салынады. Әр саңылаудың маңайына резеңкелер тартылады. Олар суық өткізбей пәтер иелерінің жағдайлығын қамтамасыз етеді. Ішкі жағында зауытта шығарылған қосымша есік бар. Ол да жылытылған. Құрылыс материалдары дүкендерінде зауыттан тікелей әкелінетін есіктер саудаланады. Олардың бағасы 50 мың теңгеден 100 мың теңгеге дейін жетеді. Мамандардың айтуынша, олар ұзақ қызмет етеді. Сондай-ақ зауытта шығарылатын есіктер құлыптарымен бірге болады. Яғни қосымша еш нәрсе сатып алудың, орнатудың қажеті жоқ. Есте негізгі критерийлеріне дизайндерге байланысты болып бөлінеді. Олардың ішкі жылытқыштарға және жалпы құлыптың санаттарына байланысты болып критерийлерге соған бағасы соған мән бөлінеді. Темірсте негізгі екі түрге бөлінеді, яғни ол жер иелеріне арналған есіктер, пәтер иелеріне арналған есіктерге. Жер иелеріне арналған есіктер көбінесе ішкі де сыртқы жағынан металмен қапталған дұрыс болады. Ал пәтер иелеріне арналған есіктер, олар сыртқы металмен қапталса, ішкі жағы жай МДФ панельдермен қапталған дұрыс болады. Ол көбінесе ішкі үйдің түрін өзгертеді және екінші есіктің қоюына да қажет болмайды. Мына цехта өндірілетін есіктер шеберлердің өз қолдарынан ойып шығарылады. Бірақ қолдан жасалған есіктердің жылу және дыбыс оқшаулағыштық деңгейі зауыттық өнімге қарағанда төмен деп мойындайды шеберлер. Дегенмен, жергілікті есіктерді таңдасаңыз, пәтеріңіздің амандығына алаңдамасаңыз болады. Өйткені мұндағы өнімдер қауіпсіздіктің жоғары деңгейіне сәйкес өндіріледі. У нас очень хорошая покраска. Біз есіктерді бірнеше амалмен бояй аламыз. Полимерлі және баспалы сырлау деген болады. Сондай-ақ ою өрнек салып береміз. Сапасы мен металдың қалыңдығына байланысты біздің өнімдер өзге үлгілерге қарағанда тиімдірек. Өйткені біздің қолданатын теміріміздің қалыңдығы екінші өлшемді болса, басқалар бірінші өлшемдісін пайдаланады. Зауыттардағы өнім оңай майысады. Ал біздегі есіктерді оңай ашып сындыра алмайсыз. Құлыптарды Ресейден әкеліп орнатамыз. Сапасы жақсы. Астана қаласы ішкі істер департаментінің мәліметіне сәйкес, ағымдағы жылдың 9 айында елордада 1941 пәтер тоналған. Өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда көрсеткіш 7% артқан. Былтыр алаяқтар 1809 пәтерді тонады. Тәртіп сақшыларының айтуынша, ұрлық дәйектерінің басым бөлігі, нақтырақ айтсақ, 70% баспана иелерінің есіктерін құлыптамай кететіндігінен орын алады. Ұрлықтың мұндай әдісімен әдетте әуесқой алаяқтар айналысатын көрінеді. Есігі ашық тұрған үйді тонап кетуге кез келген қала тұрғыны бара алады дейді полицейлер. Ал кәсіби қылмыскерлер ұрлыққа түспес бұрын бүтіндей маркетингтік зерттеу жүргізіп алады. Оқиғаны жан-жақты саралап, пәтер иелерінің қашан келіп кететінін біліп алады. Мұндай алаяқтардың жолын тек сапалы есік пен құлып кесе алады. Квалифицированные же кражи – это те преступления, Квалификациялық тонаулар дегеніміз бұрын соңға қылмыс жасамаған әуесқой алаяқтардың жасаған заң бұзушылықтары. Ұрлық жасамас бұрын олар қолдарында бар кілттері келетін есіктерді іздейді. Немесе сыртқы есіктегі домофонға қоңырау шалып, үйелерінің бар жоғын анықтап алады. Пәтерлер іріктелгеннен кейін көрші тұрған есіктердің көзбен көретін әйнегі жабылады. Алаяқтар тонауды әдетте жұмыс күндері мен жұмыс уақытында жүргізеді. Тұрғындарға айтатынымыз, оңай бұзылмайтын құлыптарды таңдаңыздар.
Жалпы құрылымы бойынша есік құлыптарының бірнеше түрі болады. Ригелді, электронды, кодты, сувальтты және цилиндрлі. Осылардың ішіндегі ең берегі сувальтты үлгісі деп есептейміз. Оларды кейде сейфті құлыптар деп те жатады. Олардың кілті көбелек пішінді болады. Мұндай құлпы бар пәтерлерге ұрылар жиі түспейді. Қазақстандықтар осы құлыптардың екі түрін жиі орнатады. Олар сувальтты және цилиндрлі. Мамандар бұлардың екеуінде бағасы мен сенімділігі жағынан орташа деңгейге жатқызады. Өйткені әр қайсының артықшылықтарымен қатар кемшіліктері де жетіп жатыр. Сыртқы есігіңіздің екі түрлі құлып болған шарт болады. Біріншісі сувальды болса, үсті жағы, астыңғы жағы цилиндрлі құлып болған шарт. Сувальды құлыптардың айырмашылығы, яғни оларды ашып жабуына ұрыларға қиындық туғызады. Темір естерді алған кезде міндеттерде ішкі сыртқы дизайндерге көңіл бөлуге дұрыс. Олардың материал жылытқыштарына, құлыптың санаттарына және резинкалардың өлшемдеріне көңіл бөлінген дұрыс болады. Сувальдты құлып. Мұндай механизмнің кемшілігі біріншіден кілтінің ірілігі, екіншіден саңылауының екі жақтан кілттелетіндігі. Бұл есіктің жылумен дыбыс оқшаулағыштық деңгейін төмендетеді. Үшіншіден мұндай механизмді ауыстыру қиындық тудырады. Десек те, бұл құлып ең сенімді әрі берік үлгілердің қатарына жатады. Цилиндрлі құлыптарға келетін болсақ, бұл механизм құрылымның қарапайымдылығын айта кету керек. Және алаяқтардың жолын кесуге бағытталған қауіпсіздіктің бірнеше амалы қарастырылған. Ал құлыптың стандартты өлшемі оны оңай ауыстыруға мүмкіндік береді. Егер кілтіңізді жоғалтып немесе сындырып алсаңыз, құлыпты алмастыру қиынға соқпайды. Механизмнің кемшіліктері де жоқ емес. Алаяқтар пәтерге түскісі келсе, құлыпты күш салып, сындырып алып шыға алады. Мөлдір Молдағалиева отбасы мүшелерімен ақылдасып пәтеріне темір есік орнатуға бел буды. Пәтерін алаяқтардың қолынан аман алып қалу үшін ол мамандардың да кеңесіне құлақ асқан. Әрбір үйде есік берік әрі сенімді орнатылған болу керек. Себебі таңертеңнен кешке дейін жаңа жұмыста жүретін біздер үшін бұл өте маңызды. Себебі таңертеңнен кешке дейін біз жұмыста жүреміз де, үйде ешкім қалмайды. Сондықтан есікті жаңағы берік құлыптап, оның ішіне ешкім кіріп кетпейтіндей сенімді жүруіміз қажет. Осылайша Мөлдір суық өткізбейтін резинке жылытқыштары бар құлыпты таңдайды. Біз осында жаңағы темір есікті екі жерінен құлыпталатындай етіп жаңағы орнаттық. Өздеріңіз көріп тұрғандай жаңағы есік екі жерінен құлыпталған және де бұл құлыптары өте сондай көп функционалды болып келеді. Бұл есікке біз толықтай сенімдіміз, себебі бұл біздің қауіпсіздігімізді толықтай қамтамасыз етеді. Таңертеңнен кешке дейін жұмыста жүргенде жаңағы үйді ойлап артық уайымдамаймыз. Қысты күндері, аязды күндері жаңағы үйіміздің жылулығында қамтамасыз етіп тұрады. Жаңағы сырттан ешқандай суық кірмейді. Себебі бұнда жаңағы жылытқыштар орнатылған, жаңағы жан-жағына жиектеріне. Сонымен қатар құлыптар да өте берік, жаңағы сенімді түрде жасалған. Біз арнайы жаңағы тапсырыспен жасаттық. Көптеген тұрғындар ұрылардың жолын кесу мен пәтерді жылы ұстаудың бірден бір амалы қос есік орнату деп есептейді. Алайда мамандар екінші есіктің жылуды сақтауға көмектескенімен оны қолданудың ыңғайсыздығын айтады. Оларды орнатуда есіктің және пәтерге кіреберіс қабырғаның өлшемін тура есептеп алған жөн. Сонда қосымша тесік жасаудың қажеті туындамайды. Сложность возникает в том случае, если, допустим, егер екі қабырғаның ортасы 94 немесе 96 сантиметр болса, ол жеткіліксіз. Стандартты есіктердің ені ұзынырақ. Сондықтан қабырғаны бұзып, кеңейтуге тура келеді. Бұл бірақ жұмысты және уақытты қажет етеді. Сондықтан есіктердің өлшемін алдын ала есептеп алған жөн. Егер есіктің ұзындығы 88.186 сантиметр болса, екі қабырғаның арақашықтығы 90 сантиметр болу керек. Ал егер есік 98.195 сантиметр болса, оның қойылатын аралығы 1 метрден кем болмауы тиіс. Бүгінде пәтер иелері есіктерді қалтасына қарай таңдап сатып алады. Алайда мамандардың айтуынша, есіктерді сатып алар кезде үнемдемеген дұрыс. Ең бастысы сапасына қараған абзал. Эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.